біліп тұрып сұрайтын досларыңыз бар ғой, иә? Серік, мынау отын ба? Иә, иә, қандай. Баняға түсесің ғой, мятный шөп қой, арқасына ұрайып отырады. Көріп тұрсаң отын екенін. Мына құшақлап сонда баулап не қылатсаң, ана пәттелеп, иә? Иә, иә. Мына Абиттің уақытында өзі ыстыда папа өзі сондай санатады, неше екенін сана деп, ұрлап кетпей ма деп. Көріп тұрсаң пәттелеп атпан ғой енді. Кетсе бар анаққа. Е, Серік, үйіңе су тасып атсаң ба? Иә, ауылға су тасып атырмын. Сонда ана ауылдағы үйіңе тасып атсаң да, иә? Иә, шеткі ауылдық жерлерге су бармай жатыр да, соны су өзім шелекілеп тасып атпан. Үйге тасисың ғой шелекпен болды. Қоя қойшы сен. Е, Серік, мынау қадым шашлық пісіретін маңғал емес пе? Иә, иә, шана ғой ана. Үйдің алдына су ашып берген, мұз қатқан. Пахан екеуміз ұшамыз біз. Көріп тұрсаң ғой маңғал екен. Шашып кеттім мен рас. Е, Серік, су ішесің жақсы ма? Иә, иә, сол кешкі алтының уақытында күрішке жейтін әдетім бар. Жейсің ба не? Ас болсын. Енді Серік, қолындағы сым ба? Иә, иә, лагман ғой, қара лагман. Мама құрма лагман істеп берейін деп жатыр ғой. Қолындағы таяғы ана деп жейтін кәрістердің таяғы, ортасын айырамыз екіге. Менікі жоқ па деді. Е, Серік, қолдың тауығын сақтайсыз ба не? Иә, иә, динозаврдың кішкентай балалары ғой, мәйегін көріп отырмын ғой. Серьезно, динозаврдың балаларын сақтайсыз ба не? Брат. Ал. Котың кіші.